Ислам негіздерін халыққа дұрыс түсіндіру қажет. Бұл туралы мемлекет басшысы еліміздің бас мүфтиі Серікбай Қажы Оразды қабылдау барысында айтты. Нұрсұлтан Назарбаев алдымен бас мүфтиді лауазымды қызметке тағайындалғанымен құттықтап, кейін дін саласында атқарылуы тиіс мәселелерді талқылады. Президент дін істері және азаматтық қоғам министрлігі арқылы діни қатынастар саласын реттеуде мемлекет ерекше рөл атқаратынын айтты. Ведомство дінге қандай да бір шектеу қою үшін құрылған жоқ. Министрліктің мақсаты дін саласында тәртіп орнату, деді Нұрсұлтан Назарбаев. 8-ші желтоқсан күні арнайы жиналыста бір ауыздан барлығы сайлады. Мен қолдадым. Көптен бері белгілісің, арамызда жұмыс істеп жүрсің. Сауатың бар, барлық жерде оқып шықтың. Мысырда да оқыдың, Пакистанда да оқыдың, Ташкентте де оқыдың, бізде де оқыдың, сабақ бердің. Мына жерде жадымызда жұмыс істеп жүрсің көптен бері. Қазіргі заманда діни мәселелерге бүкіл дүниеде халықтың барлық мемлекеттің барлық көңіл бөлуде. Бізде де мәселелер бар, өзің білесің. 2900-ден артық мешітіміз бар осы күні. Онда істейтін 3700 имамдарымыз бар. Жартысының жоғарғы орта білімі бар, басқасы курстардан өткен бұрынғыдай емес, барлығының білімі бар. Біз зайырлы мемлекетпіз, өзің білесің. Сондықтан ұстанымымыз белгілі. Мына тәуелсіздіктің арқасында Құдайға шүкір дінімізді қайтардық, өшіп бара жатқан ата-бабамыздың дәстүрін. Бірақ та діни ғылымды, теологияны өздерің жақсы білесіңдер. Мемлекет дінге ешқандай қарсылығы жоқ. Барлық халқымызға өзінің діни көңілдегі жүрегін атқаруға жағдай жасап отырмыз. Мешіттер ашылды. Жақында әделеген қор арқыздым. Ауылдағы имамдарға жұмыс істеп жүрген жағдайын түзеу үшін бірталай кісіге көмек көрсетілді қазірдің өзінде. Тек қана әлеуметтік жағдайын қорғауымыз, басқа да жағдай бар. Ғылыми жұмыстар жүргізу керек, конференциялар жүргізу керек, түсіндіру керек. Дүниеде болып жатқан діндердің саласы қазір мінекей. Мұсылмандардың өзінің ішіндегі әртүрлі салалары, сүннит пен шиитті былай қойғанда, олардың ішіндегі болып жатқан жағдай. Кейінгі кездегі бізге оның жасаған ықпалы өзің білесің барлығын. Қанша күрестік, қанша азаматтарымызды құқысын шектеуге тура келді. Себебі ол дінге қарсылық емес, ол мемлекеттің негізгі қағидаларын ұстану мәселесі. Мемлекеттің тұғырын мықты болу үшін бәріміз атсалысуымыз керек. Оның ішінде қазақ мұсылман болғаннан кейін мұсылман дінінің орны өте бөлек. Сириядағы жағдай бір жағына қалай шығып келе жатқанын көріп отырмыз. Ислам мемлекеті деп өзін атаған қазір бір жағына шықты. Бірақ та олар іріктеліп келуде мүмкін. Біздің де жақ оған барған азаматтар бар. Егер де біздің имамдарымыз, біздің мешіттеріміз Құран Кәрімнің сөзін елге жеткізіп, түсіндіріп, оның ішінде елдер аман есен мешітке барып, дұғасын оқып, намазын оқу үшін не керек? Ел тыныштығы керек. Тәуелсіздік мықты болу керек, мемлекет мықты болу керек. Елдің ішінде тәртіп болмаса, әркім болады. Содан кейін біз әдейі министрлік құрдық. Кім болса сол, қалай болса солай бұрып әкетіп өзінің ойын енгізуге болмайды. Бізге бір саясат керек, бір дін керек. Көріп отырмыз басқа елдерде де қалай болып жатқан. Нағыз мұсылманның орталығы деген Сауд Арабиясының өзінде де діннің жұмыстары басқарылады әдейі министрлікпен. Қазақтың тәуелсіздігі деген бәрімізге ортақ. Барлық қазақтарға ортақ, бүкіл Қазақстанның мұсылмандарына ортақ. Аса мәртебелі елбасы, менің өтінішімді қабыл алып, өзіңіздің құзырыңызға бүгін қабылдаған үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Алдымызда үлкен міндеттер тұр. Ол қазақ мұсылмандық тарихи келе жатқан діни мектебіміздің қайта жаңғыртып, соның рөлін арттыру, сонымен бірге ислам діні бұл барлық діндерді де дұрыс қарым-қатынас жасай отырып, тек қана мейірімділікке, ізгілікке насихаттау керек. Сонымен бірге ел арасындағы және жамағат ортасындағы таза діни таным түсінікпенен теріс деструктивті көзқарастардан арылу және қасиетті Құран аяттарының түсінігін буквализм танымынан арыла отырып, бүгінгі заманның ағымындағы жаңаша біздің қалыптасқан діни мектебіміз бар. Орталық Азияда қазақ мұсылмандығының мектебінің Абу Ханифа мазхабында жолындағы
жұмыстарымызды мейлінше жалғастыра беретін боламыз деп ойлаймын. Мақсат белгілі, білікті имамдар болса екен деп ойлаймын. Ол бір күнде бола салатын нәрсе емес. Сондықтан білім беру жағына көңіл аудару керек. Сонда мынау радикалды көзқарастар дейміз ғой. Солар менен сөйлесіп, олардың жолы дұрыс емес екенін түсіндіретін нақты сөзбен іспен адамдар керек. Сіздер білікті имамдар, оқымысты адамдар, өздеріңіздің біліктерің арқылы Құранды жетті білгеннің арқасында, хадистердің білгеннің арқасында сол жолдың не екенінде түсіндірмесек жастардың бәрін қайда біледі? Сондықтан кейбір заңнамалар актеріне діни қызмет бірлестіктер мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгіземіз деп отырмыз. Оның барлығы заманға сай болу керек, дінге қысымдық болмау керек ешқандай. Сол жобасын мұсылмандарға қаратып, қолдатып, бірге қабылдауымыз керек. Өзіңіздің шешіміңізбен дін істері және азаматтық қоғам министрлігі дер кезіндегі үлкен шешім болды деп ойлаймыз. Өйткені еліміздегі дін саласындағы көптеген түйткілді мәселелердің дұрыс заң аясында өз құқығының нормаларына сәйкес шешілуіне көптеген көмегі тиіп жатыр.